Сәлем достар, сіздермен бүгін өте жұмсақ, мамықтай болып пісетін, қонақ келгенде ұялмай ұсына беретін бауырсақтың рецептімен бөлісемін. Ол үшін видеоны соңына дейін қарап, каналыма тіркеліп кетіңіздер. Ал ендеше бастаймыз. Ең алдыменен ыдысымызға жылы сүтімізді, майымызды, бір жұмыртқамызды және де сұйық пісте майын, қантымызды, тұзымызды, ашытқымызды, жылы суымызды және де ас содасын салып, жақсылап араластырып жіберетін боламыз. Пенчиктің көмегімен жақсылап араластырып аламыз. ұн илегіштен өткізіп алған ұнымызды салып, қамыр илейтін боламыз. Ұнымыз міндетті түрде ұн илегіштен өткізілсе, қамырымыз жақсы болып шығатын болады. Алғашында жарты бөлігін салып, қасықтың көмегімен араластырып алып, содан соң қолдың көмегімен жұмсақтау қамыр илейтін боламыз. Бетін жауып, 1 сағатқа қойып қоямыз. Ашыған қамырды кішкене көтеріледі. Көтерілген қамырды осылай жайып алатын боламыз оқтаудың көмегімен. Осылай форма болса формамен, форма болмаса стаканның көмегімен осылай дөңгелек тәріздес етіп кесіп шығатын боламыз. Осылай дәл формаменен дөңгелек етіп барлығын жасап алатын боламыз. Қызып тұрған майға салып пісіріп аламыз. Қаласаңыздар 10-15 минутқа бетін жауып, көтерілгенше қойып қойсаңыздар болады. Барлығын қызып тұрған майға екі бетін аударып отырып пісіріп алатын боламыз. Каналыма тіркеліп, міндетті түрде менімен бірге соңына дейін қарап отырғандарыңыз үшін рахмет. Осылай дөңгелек тәріздес етіп пісіп шығады. Екі бетін қызартып пісіріп аламыз. Өте дәмді, керемет болып шығады. Міндетті түрде осы рецептпен жасап көріңіздер. Менімен бірге соңына дейін болғандарыңыз үшін рахмет. Сау болыңыздар.